Сәлем, сәлем, әлем, арудың әлеміне қош келдіңіздер. Достар, алдыңғы менің YouTube-дағы видеода Айша түскен болатын. Себебі мен Айша ұйықтап жатқан кезде, Айшаның телефонын ақырын алып, өзім Айшаның видеосына влог түсірген болатынмын. Кім көрмеген, бізде бәрі бар арнасына кіріп, қарап кетіңіздер. Олай болса, біз бастаймыз. Сіздер осы коллекциямен танысыздар. Айшамен бірге сіздер топиктер деген коллекция аштыңыздар. Және де смешарики деген коллекцияларды ашқансыздар. Ал менімен бірге бүгін сіздер осындай аяқ киім деген пакетик ашасыздар. Және де BTS деген коллекция ашасыздар. Неге BTS де, бұның ішінде BTS-тің ойыншықтары болады. Әрбір ойыншықтары болады. Неге көк түсі бар, сор түсі бар, қара. А, нау золотистый, значит, серебристый. Нет, серебристый, оранжевый, рендисорный. Сонда бұл жерде бізде бес пакетик. Қараңыздар. Және де келесі бізде аяқ киім деген пакетигі. Мінекі. Бұның ішінде любой бір аяқ киімдер болады. Давайте сразу таңдап кетейік. Так, топиктер коллекциясынан 3 пакет қалыпты. Давайте It is Shane Bro деген таңдайық. Кім Shane деген не екен білмейді. Айтып шығайын, бұл топик деген сөз. Осы қағойайын. Бұл деген жеміс жидектер деген пакетігі. Алдында білмеймін, Маша қандай таңдаған екен. Давайте наугад істейік. Алдында қандай пакетик болды? Например, давайте осыны таңдайық. Менің ойымша Айша алдында неге осындай пакетик ашты. Ал енді біз осындай пакетик ашамыз. Дұрыс емес пе не? Жарайды, бәрі бар осын таңдайық. Келесі бізде бұлттар. Бұлттардың түрлері. 3 пакетик. Неге осындай толстый алайық. Келесі біздің таксы неге осын таңдайық. Бұл ең соңғы пакетикіміз. Смайликтерден таңдай алмаймыз. Смешарики тоже ең соңғы таңдай алмаймыз. Так, енді біздің жаңа пакетиктеріміз ортаға келіңдер. Бірінші BTS. Мен қарасын таңдағым келіп тұр. Себебі логотиптері ода қара. Келесі аяқ киімдер. Неге осыны таңдайын. Әжері кесіліп қалған және де бұлай қарып тұру керек еді. Болды. Мінекі, сонда достар, біз мінекі осынша пакетігі ашатын боламыз. Егер қызықты болса, обязательно осы видеоның ең соңына дейін көр. Ашамыз! Менің каталогым, және де мен жаңа наклейкалар жабыстырып қойдым. Мінекі осындай наклейка. Және де осындай кексик. Себебі менің наклейкаларым бітіп қалды. Біз смайликте таңғаз пакетикі бітті. А, бұлттар пакетиктен бастаймыз. Так, қазір мен бұлттар пакетикін қарайым. Қай қаты қолып қалыпты. Ал, міне! Біздің бұлттар деген пакетикі болады. Давайте бұлай ашайын, сол кезінде қызықтырақ болады. Такс. Мен қорқып тұрмын. Бұл қандай болады екен. Бұл достар бізде радуга. Неге? Значит, ой, бай. Значит, бұл деген көңілді бұл деген сөз. А, достар, сонда қараңыздар. Бірінші жаңбыр жауады. Сосын радуга шығады. Вот, прямо астасына шықты.
қалды смайликтер пакетігі. Так, смайликтер пакетігін тауып алайық. Қайда тұрып қалған екен? Мінекі ең соңғы пакетік. Так, қорқып тұрмын, достар. Вау! Және де алдында сіздер ашын мінекі осындай. Ашқан сіздер. Жақсы көріп қалған. Думы кетіп тұрған сияқты. Оланып. Токс. И... Неқа. Или неқа. Өзім неқа. Неке дайын. Келесі мамандық түрлері бізде бітіп қалды. Бұл пакетікте бізде бітіп қалды. Жеміс жидіктер коллекциясы. Ой, оның осының жидіктер. Мінекі бірінші тор. Ну, жабысып қалған ба не? Бұл бізде кокос. Кім кокос ішіп көрді? Комментарияға жазып кетіңіздер. Мен бұл кокос ішіп көрмедім, бірақ авокадо жеп көрдім. Маған ұнамады. Вообще ұнамады. Себебі дәмді емес болды. Так, сумки на жерге. Дайын. Келесі смешарики. Қызықты, қызықты. Мінекі. Упс. Міне, басы бар бізде және де аяғы ғана бар. Так. Енді. Интересно, не шығады енді. Так. Что-то... Бұл жерде бір талғана емес. Дәдіңіздер, бұл жерде бір талғана емес екі тал. Біріншісі осындай құлағы. Бұл жабыстырынады. Екінші бұл қолы. Мұна қолы бай. Бәрінші құлағын жабыстырайық. Мәне достар, мұна... Әртті жабады екен. Әртті мүмкер оп қойды. Смырыкке. Ештен кетпейді үнді. Бірінші жағы олы. Және де қазір әрмеке. Екінші жағы олы. Дайын. Келесі топиктер. It is shame, bro. Құрик. Бізге неке осындай топик шықты, қандай әдемі. Неке осыя қарап сұрайық, немесе осыя қарап сұрайық. Хоппана. Ашты болды. Неке? Бабочка. Не. Болды. Келесі біздің жаңа пакетігіміз BTS. Және де достар, мінекі осындай жаңа наклейкалар. Бұл наклейка негізінде жұмыртқаларға арналған болатын, бірақ біз шатасып кетіппіз. Мінекі. Бокс. Қорқам. Бұл осындай бір иті. Осындай оншықтар бар иттің. Егер білмесеңіздер, онда интернетқа BTS-тің ойыншықтары деп жазып көрсеңіздер шығады. Бұлай-бұлай тұрады. Мінекі, итіміз дайын. Келесі аяқ киім.
не шығады екен бізде. И мен уже көріп тұрмын. Бұл бізде бутсы. Міне екен, аяқ екен. Осы неге наған напоминает. Неге осылай жабыстырамыз? Міне бірінші аяғын көрсетейін. Дайын! Келесі бізде достар бітті, мінекей басқа пакетик жоқ. Енді мен сіздерге бәрін басынан бастап көрсетейін. Жаңбырлы болт, ұйықтап жатқан болт, обычный болт, өліп қалған болт, және найзағай соғып жатқан болт, радуга болған болт. Смайликтерден крутой, шиіп тұрған, күшті деген қолды көрсетіп тұрған, және күліп тұрған, ғашық болып қалған, және ойланып тұрған. Мамандық коллекциясы дәрігер, және уборщица и повар. 2019-да спиннер модасы, 2020-да слайм модасы, 2020-де поп-ит модасы. Келесі жеміс-жидектер коллекциясы, авокадо, алмұрт және кокос. Смешарикидан құлақтар мінекей осындай. Бұл смешариктің атын мен білмеймін. Егер сіздер білсеңіздер, онда обязательно комментарияға жазып кетіңіздер. Егер және де сіздер сіңілдеріңіз, інілеріңіз, қарындастарыңыз көрсе, онда лайк басып кетіңіздер. Мінекей құлақтары, қолдары, аяғы және де басы. Как-то странно, басы іші бәрі бірге тұрады. Топиктардан бізде осындай сары, бэйби деп жазылып тұрған популярны. Және осында көбелекпен жасыл. Ал көбелекпен жасыл нәрсе прям жасыл түс прям қатты ашады. BTS-тен бізге осындай күшіктер шықты. Аяқ киімінен екі бутсы шықты, ну то есть етіктер. Неке қыс болған кезде киеміз. Неке басқа жоқ коллекция. Ал енді мен сіздермен бірге қоштасайын. Мен сіздермен көп нәрсе істедім. Және обязательно лайк басып, подписаться етуді, колокольчик жазуды, комментария жазуды, барлық жақсы кнопкаларды басуды ұмытпаңыздар. Және даже достарыңызбен бөлісіңіздер, себебі ол достарыңызбен каналымды білетін болады. Подписаться етіңіздер. Және де ой болса, қош. Сау болыңыздар!